Армысыздар жаңалық күткен көрермен арнада Түркістан облысының айшықты ақпараттармен бөлсетін Түркістан Ньюс. Сіздермен бірге мен Аруна Мұратқызы және сурды аударма жасайтын әріптесім Мира Төленқызы. Сарағаш ауданында қос ауылды жалғайтын көпір іске қосылды. Енді діттеген жеріне шақырымдап жол жүретін жолаушыларға қиындық туындамайды. Келес өзені бойындағы көпірдің құрылыс жұмыстары шілде айында басталған болатын. Бүгінде аталған нысан толықта ел игілігіне берілуге дайын. Көпірдің жалпы ұзындығы 60 метрді құрайды. Жауапты мердігер компания Береке А жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Мұндай ауқымды жобалар ауданның әлеуетін арттырып, тұрғындарға қолайлы жағдай жасауға мүмкіндік береді, дейді аудан әкімі. Алайда Мұхит Отаршиев карантиндік режимге байланысты кейбір қиындықтардың болғандығын да жасырмайды. Дегенмен, облыста ауыл шаруашылығы саласында алдыңғы қатардан көрінетін Сарағаштың көрсеткіштері де арта түскен. Негізінен пандемияға байланысты біршама енді жұмыстар қарқынды жүрді деп айта алмаймыз, бірақ та межеленген жоспардың барлығын біз орындауға тырыстық, бірақ біз жоспардан асыра біршама жұмыстарды межелеген едік, соған енді өкінішке орай біршамасына жете алмадық, кейбіреуіне жеттік, бірақ кейбір жоспарларымыз өкінішке орай мына пандемияға байланысты кішкене қаражаттың болмауына, жаңағына жұмыс күшінің азаюына байланысты кішкене қиындықтар туындады. Бірақ соның өзінде қазіргі кезде біршама әлеуметтік нысандар, жолға байланысты нысандардың барлығы аяқталу үстінде. Оның өзін сіздер қазір көріп отырсыздар. Мына осы Еңкес пен Ынтымақ елді мекенінің шекарасында, мына Келес өзенінің бойында тұрмыз. Осы жерде облыс әкімдігінің қолдауымен, облыс әкімінің қолдауымен мынандай керемет зәулім көпір салынды мына Келес өзенінің үстінен. Бұл былай айтқанда екі ауылды біріктіріп жатыр. Мына жерде Ынтымақ ауылында 7400 халық болатын болса, мына Еңкес ауылында 5600 халқы бар. Жалпы мына Құркелес ауылдық округіне қарасты Еңкес ауылын және де мына Жартөбе ауылдық округіне қарасты Ынтымақ ауылын екі ауылды біріктіретін үлкен көпір салынып жатыр. Оның өзі мына облыстық бюджеттен 200 миллион теңгеден астам қаражатына көпірге бөлінген болатын болса, өз тарапымыздан 50 миллионға жуық қаржы бөлініп, оның мына аудандық маңызы бар жолды және де жаңа өздеріңіз көріп отырсыз, кішігірім мына каналдың үстінен өтетін көпірді аудандық бюджеттен қаражат қарастырып, осы жұмыстарды қазір атқарғанымыз бар. Жалпы алғанда ауданымызда бүгінгі таңда 1 миллиард 500 миллион теңгеден аса қаржыға жолдар жасалды. Оның ішінде былай айтқанда 34 нысан кіріп отыр, 56 шақырым жөнделіп отыр. Ол мына ауыл ел бесігі бағдарламасының нәтижесінде жасалып жатқан проектілер және де өзіміздің мына облыстық бюджеттен қаржыландырып жатқан проектілердің іші және де мына аудандық бюджеттен қаржыландырып жатқан проектілерді алсақ болады. Аудандық бюджеттің қаржыландырып жатқанына 250 миллион теңге жуықтаған проектіміз, ол деген 3-6 километр құрайтынына Сарағаш қаласының орта көшесі, Исмайлов көшесіне жөндеу жұмыстарынан өткізіп жатырмыз. Осыны жылдың аяғында осы объектінде іске тапсырамыз ба деген ойымыз бар. Жалпы ірі-ірі ауылдық округтерде біршама көшелеріміз түзеліп, асфальт түсіп, жақсы көрікті, көзге көрікті бір орындар көбейіп жатыр. Енді аудандық бюджет өткен жылмен салыстырғанда сәл аздау болды. Қазіргі кезде аудандық бюджеттің көлемі 46 миллиард теңге болды. Оның ішінде енді айта кететін болсақ, өзіміздің ауданның кіріс көзі 4,2 миллиард теңге. Бүгінгі таңда 2,8 миллиард теңгесін орындап отырмыз. Жылдың соңына дейін енді бенжеленген қаржыны толығымен орындаймыз деген жобамыз бар. Өндірілген өнім көлемі енді жалпы өздеріңізге белгілі ғой, бізде ауыл шаруашылық бағыты қарқын дамыған. Оның ішінде мына бізде мына тамшылатып суару интенсивті және де мына жылыжайлар мәселесі үлкен қарқын алып келеді. Қазір таңның өзінде мына республиканың жалпы жылыжайларының 42% осы біздің ауданымызға қарасты, Сарағаш ауданына қарасты. Оның ішінде қазір таңда облыс әкімінің тапсырмасына сәйкес біз мына бір алқаптан 2-3 өнім алу мәселесін көтеріп отырмыз. Ол бойынша жалпы 2,5 мың гектар бүкіл облысқа, 2,5 мың гектар со бір алқаптан 3 өнім алу мәселесіне қаралған болатын болса, оның Сарағаш
ауданның үлесі ол жерде 998 гектар. Ол мәселен бізде 400-ге жуық шаруалар қолдап, осы мәселеден 2-3 өнім алу бойынша 1000 гектарға жуық жерде қазір өнімдерін алып, 2-ші өнімін алып, 3-ші өнімін алуға дайындалып отырғаны бар. Облыс әкімінің қолдауымен қазіргі таңда біз өзімізге ауданға тиесілі 3 мектептің мәселесін шешіп отырмыз. Оның біреуі Сарыағаш қаласында 3 ауысымды болып бар жатқан Самал мөлтек ауданындағы мектеп болатын. Ол жерде қазіргі кезде 600 орындық мектепте 2000-нан аса балалар оқитын. Осы мәселен қолға алып, облыс әкімінің қолдауымен осыған қаражат бөлініп, осы мәселе шешіліп отыр. Осы тапсырма орындалып отыр. Және де авариялық екі мектебіміз болатын. Осы біреуі Жартөбе ауылдық округінде, екіншісі мына Жемісті ауылдық округінде екі мектебіміз бар. Сол мектептердің мәселелері шешіліп, бүгінгі таңда қаражаттар бөлініп, бұйыртса келесі жыл сол мектептердің барлығын тапсыратын боламыз. Сондай ақ Сарыағаш ауданына қарасты елді мекендердің инфрақұрылым мәселесі шешімін тауып келеді. Тұрғындарды ауыз су, табиғи газ, электр қуатымен қамтамасыз етуде атқарылып жатқан жұмыстар жетерлік. Тиісінше, бұл бастамалар ауыл тұрғындарының қуанышын еселеп отыр. Тақырыпты Жомарт Бекімбет тарқатады. Жартөбе ауылдық округі мен Ынтымақ ауылдық округінің көшелерін электр желілерімен қамтамасыз ету күн тәртібіндегі басты мәселелердің бірі болатын. Себебі талай жылдан бері мұндағы бағаналардың тозығы жеткен. Ал бүгінде мемлекеттік бюджеттің есебінен қаржы қарастырылып, қайта жаңғырту жұмыстары атқарылуда және ауылдағы игіс аяқталуға жақын дейді мамандар. Электр желілерін жаңғырту науқан жұмысы жүріп жатыр. Және де осы Ынтымақ ауылына қарасты 1153 столбы дана опора берілген проекті бойынша, және де 66 километр сип кабельдерін тарту берілген, және де 12 трансформатор қарастырылған Ынтымақ ауылына. Ал Достық ауылына қарасты 958 опора железобетоны қарастырылған, және де 56 километр сип 10 трансформатор. Жалпы Ынтымақ ауылы бойынша 548 үйлерді, абоненттерді светке қосу. Ал Достық ауылы бойынша 496 үй берілген. Бұрын істелгенде бияқтан ағаш столбылар қойған, қазір жел болғанда помеха көп болады, линиялар разрыв болып тоқтап өшіп қалып жатыр. Сол себептен осы заказчигіміз Сарыағашта ЖКХ босаналады. Жергілікті тұрғындардан Ынтымақ ауылы бойынша 10-ға жуық, Достық ауылы бойынша 7-8 адам қамтамасыз етіп отырмыз. Сертификаттары бар, рұқсаттары бар, адамдар жұмысқа алып жатырмыз көмек ретінде. Жалпы Ынтымақ ауылдық округінде тұрғындардың өтініші мен сұранысы қараусыз қалмайды дейді ауыл әкімі. Халыққа қажетті ауыз су, табиғи газ, көшелерді асфальттеу жұмыстары да кезең-кезеңмен шешімін табуда екен. Жартөбе ауыл округінде 5 ауылдан тұрады. Төңкеріс, Құрама, Ынтымақ, Бостандық, Достық елді мекендері. Қазіргі бүгінгі таңда Жартөбе ауыл округіндегі 3 ауылды ауыз сумен қамтылған, 4-ші ауылға бүгінгі таңда переходящий дейді ғой, өтпелі су қазу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Мынау электр бағаналарынан келетін болса, мынау өздеріңіз көріп тұрғандай Ынтымақ ауылы менен Достық ауылына электр бағаналары менен сымдарын және де трансформаторын ауыстыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ол жұмыс биыл жылдың аяғына дейін ауыстырылады. Бұның айта кететіні мынау оңтүстік жарықтың балансына қарамайтын елді мекендердің бәрі мынау жаңадан өздеріңіз көріп тұрғандай жаңа бағаналары менен электр желілері және трансформаторларды ауыстырып мынау халыққа қызмет көрсететін болады. Бізде Жартөбе ауылы округінде 99.9% газбен, табиғи газбен қамтылған. Ал Жартөбе ауылы округінде бүгін 113 көше бар. Оның қазіргі 46-47%-ға дейін орындалды. Биыл ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында мемлекеттен 446 миллион ақша бөлініп, 11 көше орта жөндеу өткізді. Мына көріп тұрған өздеріңіз сұраған көшелеріңізді орта жөндеуден биылғы өткізілген жол. Құда қаласа мына көшелеріміздің бәрі жақсы болып, столбылардың бәрі ауысып, свет кіріп жатыр құда қаласа. Светіміз күнде өшіп, қиналып тұрады, құда қаласа жақсы болады деп үміттеніп отырық. Рахмет мына светті жүргізіп не батқан президентімізге рахмет, мына облыстық әкіміміз, райондық әкімдерімізге рахмет. Ескі столбымен ескі свет өше беретін тұғын. Енді құда қаласа жақсы болар. Көшелеріміздің бәрі асфальттеніп жатыр. Суымыз бар, газымыз бар. Мына светіміз құда қаласа жаңарып жатыр міне. Бәріміз қуаныштымыз.
Ал Сарагаш қаласына қарасты Көктөбе және Телемұнара мөлтек аудандарының тұрғындары бұған дейін ауыз судың тапшылығын сезінсе, енді бұл мәселе түбегейлі шешімін тауып отыр. Яғни жергілікті халықты ауыз су жүйесімен қамтамасыз ету бойынша нысанның құрылыс жұмыстары жүргізіліп, ел игілігі үшін пайдалануға берілген. Бұл нысанға жаңа республикалық бюджетте есебінен 425 миллион қаржы бөлінген, 2018 жылдан бері қарай өтпелі нысан ретінде жүргізілген құрылысы. Өткен айдың несінде соңында нысан толықтай бітіп, бүгінгі таңға жаңа қабылдау жұмыстарына жаңа құжаттар жинақталуда. Жалпы бұл жерде 1500-ден астам абонент бар. Көктөбе және Телемұнара елді мекендерін қосқанда халық саны 7,5 мыңнан астам. Қазір бүгінгі таңға осы тұрғындармен келіскен түрде мына нысанды қабылдағанға дейін мердігердің есебінен су беру жұмыстары тамыз айынан бері қарап беріліп жатыр. Су осы нысанды жаңа қабылдап алғаннан кейін, яғни сағаттық жаңағы кестемен, яғни 18-24 сағат аралығында жаңағыдай келісіп, несілермен осы тұрғындармен жаңа келісімшарт жасасып, келісімшарт бойынша жаңағы счетчикпен, показательмен су беретін боламыз. Бүгінгі таңға осы тұрғындарға қазір бүгінгі таңға су беріліп жатыр. Сапалы ауыз су үшін құма қазылған, 250-ден 2 резервуар және бір су мұнарасы 50 кубтық орнатылған. Бұл жерде насос станциясы бар. Яғни бұл жерде екі елді мекенге суды, қаланың екі елді мекеніне суды бөліп беру жұмыстары жүргізілуде. Нысан толық аяқталған. Қарт Қаратау бөктерінде орналасқан Созақ ауданында құнды дүниелер көп. Көруге де, естелікке суретке түсуге де болатын қасиетті жерлер туризмді сұранып тұр. Созаққа барсаң күйшімін деме деп, жазушы Мұхтар Әуезов айтқандай, өнер қонған өлкеден талайлар шыққан. Ата аңызға айналған әулелер өткен Созақта неше түрлі аңыздар кезіп жүр. Жерасты қазба байлықтары бар теріскейге саяхат жасап көрейік. Бұл жолы назарларыңызға Созақ ауданындағы туризмді ұсынатын боламыз. Ерекше атаулары бар, өзіне тиесілі қасиетті киелі жерлері басымырақ теріскейге бірге саяхат жасап көрейік. Ендеше кеттік. Қаратаудың теріскей беткейінде орналасқан Созақта болмысы бөлек Бабата деген елді мекен бар. Мұнда бабалардың бабасы, әулелердің атасы Ысқақ баб жерленген. Бұрын бұл жер Баладж қаласы деп аталып, хан ордасы болған. Ал Баладж аталуы зерттеген кезде ғалымдардың зерттеуі бойынша бұл түркі тіліне келеді екен. Яғни Ысқақ бабқа дейін бұл жерде түркі әлемінің түркі қағандығы басқарған. Ал енді қала, Баладж қаласының өзі көлемі өте үлкен. Көріп отқандарыңызда мына жерде мінекей төбе орналасқан. Бұл төбе хан сарайының ғана орны. Ал қаланың орны ары қарай өте көлемді. Бабата деп аталатын мекенге жолыңыз түссе, Ысқақ баб сағанасына соқпай кетпегейсіз. Өйткені 8-9 ғасырларда өмір сүріп, ислам дінінің нұрын шашқан әулие болған. Қаншама турист осы бір киелі жерге жету үшін тірлікті бір шетке сырып қойып, алыстан ат арылтып келіп жүр. Өйткені ниеті түзудің тілегін кері қайтармас деген ел арасында сенім бар. 13-ші ғасырдан бері кірпіші қисаймай тұрған кесене үш бөліктен тұрады. Кіреберісінде намаз оқитын мешіт, сол жақта шағын бөлме, оң жақтағы бөлменің төрінде Ысқақ бабтың қабірі. Ата бабасы осында шырақшы болған Садық Әбдірашұлы өткен кеткендерге киелі жердің аңыз әфсанасын әңгімелеп береді екен. Ұзақ жылдар жергілікті мектепте мұғалім болып, қазір зейнет жасындағы қарияның жөн сілтеуімен әулиенің басында тың деректерді естідік. Ысқақ бабтың ол Арабиядан келген.
сөйтіп осы жерде Баладеш қаласы болынған, осы Баладеш қаласын оқысы таңдап, дінге ендірудің саясаттарын жүргізген. Басым көпшіліктің соғыспенен басымшылықпенен алынған. Ал бұл жерде Ысқақбаб соғысты да басым саясаттың бәрін тоқтатып, бейбіт жолменен халықты дінге енгізген адам. Әрі осы елді басқарушы патшасы болған, ол өзіне уәзір етіп, Шашты Әзизді Құмкент шаһарынан алдырып, екеуі ел басқарған. Бұлардың тұсында халық тыныш өмір сүрген, бейбіт өмір сүрген. Тарихи сәулеттік кешеннің аумағында діни сауат ашуға арналған 23 құжыралы медресе бар, 400 шәкіртке лайықталған. Бірақ қаңырап қараусыз тұр. Тіпті сол маңдағы таңбалы тастар мен көне қалашықтың орны толық зерттелмей қалған. Сан ғасырлық тарихын ішіне бүгіп жатқан Бабата елді мекенінде мыңнан астам тұрғын тіршілік етуде. Жартытөбе ауылдық округіне қарасты киелі орынға келетіндер қысы жазы толастамаған. Сондықтан туристік кешенге айналдыруға жағдай жасалса деп, тұрғындар уәжін айтып, қол бұлғап қалды. Өз дәуірінде Ысқақбаб зиярат етушілер менен тілесін, баба түкті Шашты Әзізге түнесін деп айтып кеткен деседі. Сондықтан бұл сөзге бізде құлақ астық. Құмкент аймағының маңындағы жылы бұлақ жерінде Ысқақбабтың шәкірті жатыр. Ашық жерде саф ауа сезілетін бұлақ маңында орналасқан кесене 5 рет жаңартылған. Алыстан биік болып тұрған кесенеге баспалдақпен көтеріліп барып, баба түкті Шашты Әзіздің басына бару үшін жертөлеге қайта түсесіз. Бұл киелі орынға құрсақ көтере алмай, балаға зар болып жүргендер жаратқаннан тілек тілеп келеді екен. Әрине беретін бір алла, әулелі орындар екі ортадағы дәнекер. Қалың шеңгелдің арасында жерленген баба түкті Шашты Әзіз туралы қызықты аңыздар өте көп. Езіге батыр жырында баба түкті Шашты Әзіз сол батырдың тікелей әкесі екені суреттелген. Қалық арасындағы аңызда баба су жағасында намаз оқып отырып, үш пері қызды көреді. Соның біріне үйленген сәтте қыз үш түрлі шарт қойыпты. Аяқ киімімді шешкенде аяғыма қарама, киімімді шешкенде қолтығыма қарама, шашымды жуғанда төбеме қарама деп. Бірақ әулие ол шартты бұзып қойған. Сонда пері қыз, ішімде 6 айлық балаң бар. Соны көк дария жағасындағы Құмкент деген жерге тастап кетемін. Іздеп тауып ал деп, аспанға ұшып кеткен дейді. Баланың есімі Едіге. Бір ғасырдан аса тұрған кесенің ішіне бабаның үстінде басқа шаш болған. От жылқының жалы сияқты екі жағына төгіп жерге түсіп тұратын. Қысы жаз көк пөмбек болатын. Ол кеше 96-ты бұзған кезде күннің астында қалып күйіп кеткен, сөйтіп қайтып шықпай қалған. Мына шашын шыққанына 5-ші жыл биыл. Былтыр биыл өте керемет болып шығып тұр, мен Аллаға шүкір. Бұл кісі түкті болған, шаш тобығына жеткен кісі болған. Сондықтан да бабаның үстінде заңды шаш шығып тұрады. Бұл бабаның кіндік шашы болса, астында кіндік су бар. Кіндігінен ақ далада ақып тұр, бақалдар тұр, Алла шипасын берсін деп ішеді өз жерден. Тамағынан су өтпей, нәр өтпеген кісілердің тамағынан су өтіп өз жерден. Құлантаза айығып кеткен кісілер бар. Ішкі құрылысқа, тамаққа, сақыр бар адамдар өте пайдалы. Күш атасы Қажымұқан әр додаға аттанбас бұрын баба түкті Шашты Әзіздің рухы қолдай көр деп рухтанған екен. Алпамыс жырында да бабаның қасиеті баяндалады. Демек, бұл ниеттеніп келушілерге жігер беретін орындардың бірі. Кесене маңындағы бұлақтан су ағып тұр. Жанында шағын көлшік бар. Ниеттеніп келушілер бұлақтың суын ішіп, көлшікке жуынып, дертіне ем сұрайды. Бұл балықтарды тек осылай қарап, көз тойдырып қызықтай аласыз. Естеріңізге сала кетейік, балықты ұстау тыйым салынған. Өйткені осы жердегі шырақшылардың айтуынша, егер ұстайтын болсаңыз, аяқтан қолдан сал болып, ауырып қауыңыз мүмкін екен. Қаншама жылдардан, ғасырдан бері келе жатқан көлдердегі балыққа қарасаңыз, түсінің өзі түрлі түсті ерекше. Емдік суға түсіп, сосын кері қайттық. Құмкенттен өткенде Қызылкөл деген көл бар. Ілгеріде даңқы елімізден асып, шетелдіктерді де таңырқатқан деседі. Шипасы мол, Израильдегі өлі көлмен салыстырып жататындар аз емес.
тіпті бұл маңдар бір жылдары лық толы болып, сырқатына еміз дегендер мен демаушылардан босағасы босамаған, ернеуі тасыған емдік балшығымен атағы алысқа кеткен Қызыл көлдің қызығы таусылғанына 20 жылдан асты. Қазір айналасы қоқысқа толып, өкінішті қалде. Мен өзім көргенім, Ресейдің Қазан қаласынан келген туристерді көрдім осы жерде, бір семья болып келіп жүрген. Олар анау одақтың кезінде келе деген үздік соғысқа. Сол кезде одақтың кезінде бұл Қызыл көлдің суының емділік құрамы қара судың, қара теңіздің суының құрамымен бірдей болғанда тұздылығы. Сондықтан бұл Қазақстанның қара теңізі деген сияқты ішкі туризмдік дәл қазіргі сәтте дамытуға бір таптырмас орындардың бірі деп есептеймін. Жанға дауа, дертке шипа болған көлдің суы 2000-ші жылдары тартылып, экологиялық жағдайы ушығып кетті. Ел көшіп кеткен ескі жұртқа ұқсап тұр. Қазір бірең сараң адамды әр жерден көзіңіз шауы мүмкін. Соңғы жылдары ғана су қайта оралып, ерекше қорғалатын аймақ тізіміне енгізілді. Тереңдігі шамамен 10-15 метр. Көлді бейне көріністен көріп тұрғандарыңыздай, көркі алыстан көз тартады. Кереметі керемет. Суға түссеңіз лезде сергітіп тастайды. Тері ауруына, тыныс алу жолдарын жақсартуға, белсіздік, сүйектің қақсауысында сырқаттарға емекен. Таудағы бұлақтан тұщы су келгенмен, көл астында тұз бар. Сондықтан тұзды суға айналған. Емдік қасиеті де сонда. Әлі де болса, палатка тігіп, таңнан кешке дейін жатып емделетіндер кездеседі. 200 миллион жыл бұрын бұл жерде, мысалға, үлкен теңіз болған қазіргі 2016 жылы ғой деймін. National Geographic-тің журналистері келген кезде осы жерден акуланың тістерін тапқан. Сол кісілер айтты, бұл қазір жойылып кеткен акуланың тұқымы деді, шамамен 200 миллион жылдай бұрын өмір сүрген деді. Ал енді көлдің өзінің әр жылдар сайын толып, тартылып тұратын бір уақыты болады, табиғат ана өзі реттеп отырады. Мысалға, ашаршылық жылдарында бұл көліміз тартылып атқан екен. Неге сол кезде сұрақтар туындайды ғой? Неге ашыққан халық жаңа өзен жағалағының өзекті алмас дейді, сол сияқты неге осы арадан балық ауламады деген сияқты сұрақтар туындаған кезде, сол кездегі бала қазіргі көне көз қарияларымыз айтып отырады, ол жылдары көл тартылды дейді. Ал 49 жылдар көл мүлде тартылған кездері болған дейді. Созақ ауданының тағы бір бренді дейік Қызыл көл. Бұл көлге қарап тұрып, неге Қызыл көл деген атау берілген деген сұрақ туындауы мүмкін. Бірақ кешкі мезгілде айналадағы қызыл қыраттардың әсерінен көлдің беті қызыл ренге боялады екен. Бұл кеңес одағының кезінде дүркіреп тұрған жер болатын, яғни туристердің барлығы осы маңда болатын, мына судың бетінде катамарандар, қайықтар жүзетін, тіпті арғы бет пен бергі бет байланыстырып отыратын балықта болатын, бірақ бүгінгі кезеңде өкінішті тып-тыныш ұйқыда жатыр. Қызыл көл ашаршылық кезінде 1937 жылдары тартылып, астынан тұз шыққан. Сонда үйректер топтанып қонып, қанатын тұзға батырып, ұша алмай қалатын көрінеді. Сол үйректерді маңайдағы елді мекен тұрғындары қоре кеткен деседі. Көлдің атауына келсек, мұнда ертеректе бір байдың Қызыл көл деген қызы бұлақтың басынан су алған. Аңыз бойынша қызды су перісі алып кеткен. Кейіннен Қызыл көл деп аталып кеткен дегенде дерек қалған. Қазақ қандығының қара шаңырағы болған Созақ өлкесі ел тарихының тылсым сырын шертетін теріскей. Әулелі әмбелі жерлер көп болғандықтан туризмді жақсылап дамытса, қызықпайтын жұрт қалмас еді. Мәселен, бұл аймақтың әр мекенінде бір дерек қалған. Соның бірегейі Қарабура. Әуле баба туралы ізденіс жасаған Жарылқасын Боранбай Қарабура атты кітапшасында Қожа Ахмет Яссауидың замандасы екенін дәлелмен келтірген. Тіпті Яссауи о дүниеге аттанарда өз денесін арулап, жаназасын шығарып, барлық жерлеу рәсімін жасауды Қарабураға тапсырыпты. Созақ елді мекеніндегі топырақта Қарабура әуленің кесенесі 27 метр биік болып тұр. Тағы ерекшелігі мынау дарақ терегі. Бұл Қарабура әуленің талы деп атайды. Бұл талды. Бұнда осы кейінгі 50-60 жылдарға дейін
мынау ескі көнегөз қариялардың айту бойынша, екі жақтан келісім мынау дәлелге сүйенген кезде қарабураның әуленің шыбығын кесеміз деп, сондай мынау нақақтан жала жабылған кезде, немесе мынау ұрлық, тағы басқа дүниелер жасалған кезде, сол қарабураның әуленің шыбығын кесеміз деп, соны көнегөз қариялардың айтуы бойынша, егер ақ болатын болса, адам ақ болатын болса, одан сүт ағатын болған, егер жаңағыдай өтірік сөйлейтін болса, одан қан ағатын болған деген секілді аңыз әпсаналар да бар. Әулелі орында ескіден жеткен есті сөзді естідік. Жан жағы көркейіп, қарағашы жайқалып тұрған қарабураға қиналғандар медет сұрап, шамданғандар қайрат іздеп келеді. Күллі түркі жұртына ортақ тұлғаның маңайында небір есімі белгілі мықтылардың есімдері жазылған тақтайшалар тұр. Және осында Қазақ сахарасының сайын даласына дейін күмбірлетіп күй төгіп әуелете ән салған сүгір әлі ұлы жатыр. Мың жылда бір туатын талантты тұлға 200-ге жуық күй шығарып, 70-ге жуығы ұрпаққа жетті. Бірегей тұлғада қарабура кесенесінің айналасында жатқанын ұмытпаңыз. Күйші кесенесі жұпыны болғанмен атағы дардай. Ысқақ баб, баба түкті шашта зиз, қара бура әуле. Созақ ауданына жасаған іссапар барысында бағдарламадан байқасаңыз, әулелі киелі жерлердің көп екенін аңғардық. Дамытуға лайықты жерлер. Тек туризмді қолға алуы тиіс. Ол үшін сізбен біз ат салысып, тазалықты сақтап, насихатты көбірек жүргізу керек. Түркістан қаласында Нұр Отан партиясы Түркістан қалалық филиалының кезектен тыс 43-ші конференциясы өтті. Партия филиалының төрағасы Рашид Абатұлының төрағалығымен өткен конференцияның күн тәртібінде партияның сайлауалды бағдарламасын бекіту, пікірсайыс қорытындылары бойынша кандидаттар үшін дауыс беру, партиялық тізімді бекіту және аталған конференцияға партия қызметкерлері, саяси кеңес және бастауыш партия ұйымдары ұсынған делегаттар тізімін бекіту қаралды. Үміткерлер пікірсайыс барысында өз бағдарламаларын баяндай отырып, қатысты сұрақтарға жауап берді. Бұл орайда халық аузында жүрген көптеген мәселелер талқыға түскені, әр қатысушының халық үніне құлақ асып жүргенін білдірді. Келесі кезекте арнайы бөлмеде ара қашықтықты сақтай 15 компьютер орнатылып, кезек-кезегімен дауыс беру мүмкіндігі ұсынылды. Биылғы праймериз көптеген өзгерістерге бастау болды. Енді алдағы уақытта жергілікті мәслихаттар, соның ішінде Түркістан қаласының мәслихат құрамы да кемінде 60-70%-ға жаңарады деген болжам бар. Мәселе көп, жалпы енді әлеуметтік нысандар бәрін шешу енді 2016-шыдан бетектат болған кезде, естегіңіз болса, қаланың бюджеті 6 миллиард болған. Қазіргі 2020 жылы Аллаға шүкір 132 миллиардтан бұл жылда айтайын отыр. Бұл да үлкен бізге Түркістан халқына үлкен бір сынақ. Себебі бүкіл түркі дүниесі Түркістанның орналасына айналуға әрбір азамат табысатын деп мүмкіндік беріп отыр. Енді қаладағы болғандықтан депутат мүмкіндіктер оларды тағы бір белгіс. Елбасы кешеген ары қарай Түркістанды рухани тек қана қала емес, біздің Қазақстан руханиясымыз түркі дүниесін нақты енді өзінің методикасын ұсынып қала іске асырамыз деп сол депутаттардың өз үлесі болады. Мынада білім саласында көптеген проблема көп. Түркістан облысынан министрлікте заң қабылдаған кезде мүшесі болған ретінде біраз проблемалар қозғады. Енді менде ұсыныс Рашид Абатұлына кеше халықаралық қазақ тілі университеті ректорымен ақылдасып жатырмыз. Мына ұстаздарға арнап бір городокты жалғастырсақ деп оған бір бағдарлама программа жасасақ бәрі кредит аламыз, бірақ қазіргі тұрақтылық бар. Ұстаздардың айлығы 200 мыңнан басталып жатыр. Президентіміз айтқандай 300 мың болады деп, сондықтан да банк өзінің келісімге тұрып арнайы бір жеріміз академический городок болса мұғалімдердің
Түркістан қаласының аумағы ну орманға айналады. Қазірде шаһарда шалпы алаңы 101 гектарды құрайтын 24 саябақ, алаң және аллеялар бар. Оның ішінде 70 гектарға жуық аумаққа жайғасқан 13 нысанның құрылысы бір жылда бітті. Жалпы алаңда 30 гектардан асатын 3 нысанның құрылысы қарқынды жүруде. Солардың бірі Дендара саябақ. Қаладағы құрылыс жұмыстарының барысын бақылаған облыс әкімі Өмірзақ Шөкеев жасалалы алаңдағы жұмыс барысымен танысты. Демалыс аумағындағы құрылысты көтеруге 400 адам жұмылдырылған, бірегей жобаның жай-жапсарына тоқталған өңір басшысы қаланы жасыл желекке айналдыруға қатысты бірқатар тапсырмалар берді. Облыс орталығындағы рухани мәдени орталықты абаттандыру мақсатында ірі жобалар қолға алынып, құрылыс жұмыстары жүргізілуде. Атап айтсақ, Тұңғыш президент саябағы Қожа Ахмет Яссауи кесенесі аумағын абаттандыру 4 кезеңмен жүзеге асуда. Қазіргі таңда бірінші және екінші кезең бойынша жұмыстар аяқталуға жақын. Өткен жылы құрылыс басталған Бекзат Саттарханов даңғылы бойындағы желілік саябақ, аттракциондар саябағы, оқушылар сарайы, конгресс орталығы, жабық бассейні бар спорт сарайы, орталық стадион және Қожа Ахмет Яссауи мұражайы, драма театр ғимараттары шаһардың көрнекті орындарына айналды. Сайрам ауданында өңір басшысы мен ақсақалдарының қатысуымен келелі жиын өтті. Басқосу барысында аудандағы бірқатар өзекті мәселелер көтеріліп, ортаға салынды. Ең маңыздысы карантин кезіндегі санитарлық талаптардың сақталу деңгейі, яғни денсаулық мәселесі. Жиында сөздің тоғы терін Қарабұлақ ауылының ақсақалдары айтты. Бүгін сіздермен жиналып отырған себебіміз мына Қарабұлақ ауылындағы мал базарының төңірегіндегі мәселе. Біз қазір бүкіл әлемде COVID-19 инфекциясы тарап, әлем елдері сондай ауыр күндерді бастан өткеруде. Аталған індет Қазақстанда айналып өткен жоқ. Соның ішінде біздің Сайрам ауданында бүгінгі таңда 400-ден аса азамат коронавирус індетін жұқтырып отыр. Республикалық, облыстық және аудандық бас санитарлық дәрігердің қаулысына сәйкес карантин режимінің талаптарын сақтамасақ жағдай одан әрі күрделеніп кетуі ықтимал. Хасанов Қасановтың атынан заявка түсті. Заявка бойынша мәдениеттік өмірдің барына шолу жұмысын жүрміз да. Айтуымыз, енді бір басшысы отыр ғой, бұл тексеру емес, бұл шолу жұмысы. Кемшіліктер бар. Енді главный білесіздер, мына адам шоғырланатын жерде бірінші кезекте дезинфекциялық жұмыс. Дезинфекциялық жұмыс үшін дезрастворды қорғау болу керек. Дезрастворын заты болу керек. Бұл жерде тек қана сол нәрсені көрсете алмады бұл кісілер бізге. Хасанов Абдухарға жердің құжаттардың рәсімдеу тәртібі түсіндірілді. Жер кодексінің 98-ші бабына сәйкес жердің егістік санатынан жайылым санатына салыстырған жағдайда құжаттардың рәсімдеу мүмкіндігі туралы түсіндіріп көрсетіп айтылды. Біз бар елде жаңағы мамандар айтып отыр, мына суды растворды құйған кезде мына шектен арып шығып кетеді десе шықпайды дейсіздер. Біз бәріміз көзімізді жұмып көріп тұрмыз. Бір жұмыс жаңағы мобильді топ біздің артымыздан 40-30 адам еді. Дұрыс емес, біз вообще бүгін мобильді топтың жұмысы негізі қатты кедергі тигізді бізге. Біз дәлелдің заңға сәйкес ұзындығы 12 метр, ені 3 метр болу керек та, соның ішінде растворды тұру керек. Машинаның баламы айналып өту керек та, соны біз кемшілік ол устраняемей, оның әрізетін дүйелдер. Инфоказастан платформасында ол кемшіліктерді түзетіп, бір рет болсын, үш рет болсын, қайта не өтініш бастауға болады. Мынау дүнияға келген коронавирус деген жағдайда мынау комиссия ұжымдарының көрсеткен пункттерін орындамай тұрып, базар ашылу, менімше мектепler жат, бақшалар, балабақшалар жат, мынау жағдайда, карантин жағдайда мынау пункттері бәрі орындалса, базар ашылса,
болады. Тәртіпке басылған құл болмайды, тәртіпсіз ел болмайды деген сөз бар. Бәріміз білеміз оны. Енді заңға сәйкес келіп, бәрі дұрыс болса, заң бойынша шешілетін болса, жай-жай сабыр қылсақ болар бәрі нәрсе. Тәртіппен болса, ортаға әркім ойын қойып, әрдеңе болмаса, 15 мыңға жақын оқушы бар Қарабалықта. Мектеп оқушы бар. Мектептер жақын, мешіттер, жұма намаздар, бәрі өлгенмен көпшілік намаз өлген қарағандар. Намаздар оқылмай жатыр, сәйкестен жақын, заңға сәйкес тұрғаннан кейін ашылпасы керек, сабыр қылсақ. Сәйкестің тәңірі рахман деген хадистен қалған сөз бар. Басқа бір ойын бірден кейін бір саясат істеудің қажеті жоқ. Облыс прокуратураның тапсырмасына сәйкес жұмыс жүргізілген, тексеру жүргізілген, инспекция тексерген. Соған сәйкес заңсыздықтар анықталды. Соған сәйкес міне жаңа жерді бөлініп отыр, міне соған сәйкес тек қана мал базары емес. 28 объект Қарабұлақта, 28 объект. Ешқандай біз араласып отырған жоқпыз. Кәсіпкерлік нысанға биліктің араласуға құқы жоқ, президенттің тапсырмасы. Біз тек қана мына қолданса, мына мал базарлар біраз уақыт жабылып тұрды. Соған сәйкес мына облыстан арнайы қаулы шықты. Бас санитар дәрігері. Осы қаулы меншік нысанына қарамастан барлық жеке және жаңа орындау міндетті дейді. 27 пункт. Осы 27 пунктті орындалу керек. Одан кейін бар. Соған сәйкес Инфоқазақстанға тіркелу керек. Жұмыс жасау керек. Осы Қазақстанның тыныштығына қызықпайтын адам жоқ. Қызғанып, сондықтан ұшып тұрудың қажеті жоқ, жұртты жинай берудің қажеті жоқ ол жерде. Қайта-қайта наразылық акциясын өткізудің қажеті жоқ, оның барлығы заңмен пресекация етіледі. Наразылық акция өткізіп, көшеге шығып, үйтеміз, өте не то время. Ондай болмайды қазір. Мен сіздерді соған шақырамын. Мына ақсақалдарымыз бар, жастарымыз бар, мына волонтерларымыз бар, бірігіп жұмыс жасайық. Әріптестерімнің бүгінге дайындаған ақпараттар легі осындай болды. Мен сіздермен келесі эфирге дейін қоштасамын. Амандықта жүздескенше.